солтүстік қазақстан облысында құс тұмауының таралу аумағы кеңейіп барады егер бұған дейін 11 ауыл карантинге жабылған болса бүгін оған тағы алты елді мекен қосылады шектеу шаралары айыртау жамбыл қызылжар және тимирязевский ауданына қарасты ауылдарды қамтиды бұл туралы облыстағы ветеринария басқармасы хабарлап тиісті ауылдың дайын екенін және әділет органдарында тіркеуден өтіп жатқанын да атап өтті жалпы жеке фермалардағы өлген құстардың саны 13000-ға мыңға жетіп алайда арнайы комиссия құрылғанымен өңірде өтемақы төлеу әлі басталған жоқ сондай ақ құстарға да көзгі аң аулау маусымы тоқтатылуы мүмкін ал әкімдік бұл мәселе бойынша экология геология және табиғи ресурстар министрлігіне хат жолдады